студент қоғамның қажеттілігіне және сұранысына байланысты елдің саяси жүйесін кешенді жаңғырту бағдарламасын ұсынған болатын. Парламент депутаттары және Конституциялық кеңес, Орталық сайлау комиссиясы, Жоғарғы сот және беделді сарапшылардың ұсынымдары барлығы да назарға алынды деді. Бүгінгі бағдарламада құқық қорғау институттарын күшейтудегі атқарылатын жұмыстар қандай деген сауалды талдап көрмекпіз. Экрандағы нөмірге хабарласып, ой-пікірлеріңізді білдірсеңіздер болады. Сәлеметсіздер ме? Ал біз бүгінгі студия қонақтарымен таныстырып өтуді жөн көрдік. Өрнек Жұманұлы Әбжапаров, нөмір 2-ші Павлодар қалалық сотының судьясы. Сәлеметсіз ба? Сонымен қатар Әсет Абайұлы Әзімбаев, Павлодар қалалық сотының судьясы. Және Әлия Ерғазы қызы Асанова, Павлодар қалалық сотының судьясы бізге бүгін студияға қонаққа келіп отыр. Қош келдіңіздер. Я біз жаңағы тақырыпты кеңінен талдап көрмекпіз қазір. Негізінен президент ата заңымыз еліміздің бүкіл құқықтық жүйесінің тірегі деген болатын. Дегенмен де белгілі бір заң актісі немесе шешім соған сай келеме деген сұраққа нақты жауап берудің қиындық тудыратын кездері болатынын да атап өтті. Әсіресе бұл Конституциялық кеңеске қатысты айтылған болатын. Бірқатар азаматтар белгілі бір түсініктеме алу үшін осы Конституциялық кеңеске жүгінуде қиындықтар тудырып отырғаны жөнінде наразылық білдіргендей, өйткені бұл Конституциялық кеңестің мәртебесін қайта қарайтындай кез келген тәрізді. Осы жөнінде президент атап өткен болатын. Әсет Абайұлы, өзіңіз бұл ретте қандай ой қосар едіңіз? Саламатсыздар ма? Бәрімізге мәлім, осыдан бірер ай бұрын Қазақстан Республикасы президентінің 2022 жылы 16 наурызда «Жаңа Қазақстан, жаңару мен жаңғырту» жолы атты өз жолдауын берген болатын. Сол жолдаудың нәтижесінде 28 наурызда президенттің өкімімен осы конституцияға өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы ұсыныстарды тұжырымдау жөніндегі жұмыс тобын құрған болатын. Ол жұмыс тобына президент әкімшілігінің орынбасары, адам құқықтары жөніндегі уәкіл және біршама қоғам қайраткерлері кеңес мүшесіне мүше болды, жұмыс тобына мүше болды. Бұл кезекте ең бастысы осы сот жүйесін реформалау болсын, құқық қорғау институттарына қатысты реформалауға қатысты ең басты кезекте Конституциялық кеңестен Конституциялық сотты жаңадан құру мәселесі үлкен талқыға айналып отыр. Бұл мәселеде мысалы қазіргі таңда Конституциялық кеңестің функциясы ол дау туған жағдайда президент пен парламенттің сайлауының референдумның дұрыс өтпеуіне байланысты өз ұсыныс өтпегенін қарайды. Сонда президент қол қоймай тұрып қандай да бір заң жобаларының Конституцияға қайшы келмеуіне қатысты өзінің сәйкестігін тексереді, нормаларға ресми түсіндірме береді. Бірақ бұл жасыратыны жоқ, қазіргі таңда қоғам арасында Конституциялық кеңестің салмағы жоқ деген ойға да әкеліп соқтырды. Бұл кезекте де президент өз жолдауында жаңа Қазақстан, екінші Қазақстан тұжырымдамасы да айтылып өткен болатын. Бұл дегеніміз ол жаңа Қазақстан қаңтар оқиғасы да нәтижесінде бізге көп кейбір адам құқықтары мәселесіне дұрыс толыққанды қаралу мәселесіне бірте-бірте жүзеге асатын конституцияға еліміздің ата заңымызға өзгерістер керек деген үлкен тұжырымға келді. Яғни біздің конституциямызда назар аударатын тұстардың бар екенін осы елдегі болған соңғы саяси оқиғаның әсері болды деп айтуға болады. Бұл ретте белгілі бір топтардың ғана мүддесін қорғайтын тәрізді көрінді бұған дейінгі конституциялық кеңес. Азаматтардың да пікірі осы қалыпқа сай қалыптасты шынын айтқанда. Өйткені бұл белгілі бір әлгі қызметі бар, дәрежесі бар, марапаты бар деген сияқты. Осындай азаматтарға ғана құрылған, солардың ғана мүддесін қорғайтын топ осындай кеңес тәрізді көрінді.
Сонтан да арадағы алшақтықты жойу үшін бұл конституциялық кеңестің мәртебесін қайта қараудың кезі келді деп президенттің өзі атап өткені белгілі. Я жалғастыра кетсеңіз, Өрнек Жұманұлы. Әсет Абайұлының сөзіне сәл қосымша айтарым бар еді. Енді ол конституциялық кеңестің өзінің орысша айтқан структура дейді ғой, құрылымына қарайтын болсақ, ол жерде кеңестің жеті мүшесі бар. Ол екеуін мәжіліс, екеуін сенат, екі мүшесін президенттің ұсынуымен және оның төрағасын президент өзі тікелей дайындайды. Және бұл жерде енді қарап тұрсаңыз, енді қалай болған күнде де президенттің тікелей ықпалы болуы мүмкін бұл конституциялық кеңеске. Ал енді қазіргі кезде жолдаудың өзіне қарап отырсаңыз, президенттің алған бағыты көбінше мына тікелей президенттік ықпал етуден керісінше босатып, көптеген мемлекеттерді дербес жұмыс істеуге бағытталған. Мен енді өзім көзқарасым сондықтан да болар, президенттің осындай бастама жасап жатқан себебі бұл жерде енді конституциялық кеңесте, енді жаңа айтып өттім, оны екі мүшесін президент және төрағасын өзі сайлайды, президент қояды, тағайындайды. Сонда қарап тұрсаңыз, енді дегенмен ықпал бар бұл жерде заңды түрде. Енді жерде конституциялық кеңес пен конституциялық соттың енді айырмашылығын қарап тұрсаңыз, өзінің атауының өзінде айырмашылық бар. Кеңес мынау сот, екеуі екі басқа. Енді конституциялық сот жұмыс істеп жатқан мемлекеттерді қарайтын болсақ, ол жақта бұл процедура жаңағы әріптесім Әсет Абайұлы айтып өткен, ол жаңағы бізде конституцияның өзінде және конституциялық кеңес туралы конституциялық заң бар. Сол жерде олардың құзыреттері, орысша айтқанда полномочиялары нақты белгіленген. Енді оны қарап отырсаңыз, мынау нақты конституцияның жүзеге асыруына көп әсер ете қояды деп айту, енді нақты заңгерлерге енді оны айта алмаймыз. Заңгер болып, енді сондай заңгерлік көзқараспен қараған жағдайда. Енді бұл жерде конституциялық сот болса, ол жерде мысалы конституциялық сот жұмыс істейтін мемлекеттерді қарасақ, ол жерде арнайы процестер жүзеге асырылады. Және ол соттың мәртебесі басқаша болады ол жерде. Сосын мынау конституциялық кеңестің қазіргі кезде енді негізгі жұмысы, ол қарап отырсаңыз, ол конституцияның, конституцияда белгіленген барлық заңдардың қадағалауын, оған қайшы заңдардың мемлекетімізде қабылданбауын, осының бәрін қадағалайды. Бірақ оның ары қарай жүзеге асыруына дегенмен көп ықпалы жоқ деген жаңағы пікіріне мен келісемін әріптесім Әсет Абайұлының. Неге десеңіз, жаңа өзіңіз де айтып отырсыз, ол жерге жай азаматтар конституциялық кеңеске қайырыла алмайды. Ол заңмен көзделмеген. Кеңесіне жүгіне алмайды. Орысша айтқанда обращение жасай алмайды. Сондықтан сонда бұл кеңес кімге арналған кеңес болды бұған дейінгі кеңес? Соны енді жоқ, мен енді оны бір сынап, жаңа орысша айтқанда критика дейді ғой, одан аулақпын мен. Оны конституциялық кеңесті бір бұл жерде критикаға салып жатқаным жоқ. Жалпы оның атқарып жатқан жұмысына баға беретін болсақ, осындай пікір қалыптасады. Ал енді осыны ары қарай жүзеге асырып, осының мына азаматтармен енді президенттің нақты қойып отқан билік басшыларында азаматтары қойып отқан талабы ол халықпен жұмыс істеу ғой. Естейтін үкімет құру біздің мақсатымыз. Әкімдерге де тікелей талап қойды, халықтармен жұмыс істеңіздер деп. Парламент депутаттарына жалпы даже оларға график бекітіп берді уже, қазір қай уақытта қай кезде региондарға шығып халықтармен жұмыс істеу керек. Бұл жерде де бұның жұмысы соған бағытталған деп ойлаймын. Енді болашақта жаңағы айтылған кемшіліктердің бәрі түзетілетін шығар деген ойдамыз. Енді конституциялық кеңес емес, конституциялық сот болса, оның құрылымы мүлде басқаша болады және оның заң белгілі бір заңдармен құзыреттері белгіленіп, нақты жұмыстар атқарады деп ойлаймын. Және бұл жерде менің ойымша бірінші кезекте енді жалпы халықтың, азаматтардың тікелей обращаться жаңағы қайырылғаны, енді ол көп болады ғой, енді оның бәрін қарау мүмкін емес болады деп ойлаймын, ол енді тұрғыдан. Но дегенмен белгілі бір санаттағы өтініштерді олар қарауға міндетті болатын шығар деп ойлаймын. Яғни қоғам, азаматтар конституциялық сотпен, егер алда уақытта конституциялық сот болса, олармен жаңағы өздерінің пікірлері оларға жетеді деген ойда боламын, ойдамын. Және мына қоғамдық бірлестіктермен көбінше осылармен жалпы солармен тығыз жұмыс істеу керек деген ойдамын. Иә, әрине сіздерге бұл ретте жүктеме көбейеді, жұмыс көбейеді. Бұрынғыдан да жұмыс режимі күшейтілетін тәрізді ғой, енді қарап отырсақ. Егер шын мәнінде естейтін үкімет қағидасы бойынша азаматтармен жекелей жұмыс, ашық түрде жұмыс жүргізілетін болса, бұл енді әжептәуір күшті
қажет етері сөзсіз. Конституциялық кеңестен, конституциялық соттар, сот жұмыс істейтін мемлекеттерді қарасақ, оларға көп құзырет берген конституциялық сотқа. Олар тіпті кейбір заң нормалары конституцияға сәйкес емес деп тапса, ол норманың күшін жоюға құқықтары бар. Сондай өзгеріске ұшыратады. Иә, осы норманы олар күшін жоюға дейін сондай құқық берілген. Енді жалпы мынау халықаралық тәжірибелерді ескере отырып, осы жұмысты жетілдіреді деген ойдамыз, соған бағытталған деп есептейміз. Біз қазір президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың конституциялық сот институтын қайта жандандыру қажеттігі туралы айтқан сөзін тыңдасақ, бейнероликке назар аударсақ. Көптеген мемлекетте конституциялық сот институты бар. Оған кез келген адам өзінің сауалын жолдай алады. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында мұндай орган Қазақстанда болған. Сарапшылар ата заң ережелерінің мүлтіксіз сақталуын осы мекеме тиімді қамтамасыз етеді деп санаймын. Соны ескере отырып, мен елімізде конституциялық сот құруды ұсынамын. Бас прокурор мен адам құқығы жөніндегі уәкілге де конституциялық сотқа жүгіну мүмкіндігін берген жөн. Бұл бастамалар әділ әрі құқықтық мемлекет құру жолындағы маңызды қадам болады деп сенемін. Сондай-ақ, институционалдық тұрғыдан тепе-теңдікті сақтауға ықпал етеді. Оған қоса азаматтарымыздың конституциялық құқығының қорғалуын жақсарта түседі. Жақсы, біз әрі қарай жалғастырайық. Негізінен құқық қорғау мәселесі үнемі жетілдіріп отыруды қажет ететін процесс. Әрине, ол уақыт өткен сайын өзгерістердің болуы заңды. Бұл ретте президент өлім жазасына тыйым салуды конституцияға өзгеріс жасай отырып бекітуді ұсынған болатын. Бұл қадамдарға деген көзқарастарыңыз қандай? Өрнек Жұманұлы, өзіңіз бөлісе кетсеңіз. Өлім жазасын бұған тоқтала кететін болсақ, 2003 жылы президенттің жарлығымен оған өлім жазасына моратория жарияланған. Ол моратория жарияланды, бірақ оның ішінде әскери қылмыстар, яғни оның ішінде аса ауыр қылмыс болған жасаған жағдайда әскери қылмыстар санатында өлім жазасы бұл санаттағы қылмыстарға қолданылатын болып келді. Енді соңғы осы президенттің жарлығы жолдауына қарап отырсақ, өлім жазасы мүлде алынып тастайды. Бұның енді басты көз қайнар қайдан шықты десек, бұл мынау халықаралық фактілер бар. Мына адам құқықтарын қорғау жөніндегі мәселелер бойынша осы қаралатын. Қазақстан Республикасы өзінің тәуелсіздігін алған соң көптеген осындай халықаралық шарттарға қол қойып, соларды ратификациялап, өздері қабылдады. Енді қабылдаған соң оны орындауға міндетті болады. Енді соның бірі осы мына адам құқықтарын қорғау жөніндегі факті бойынша бұл жерде өлім жазасын алып тастау бірден көрсетілген. Бұл енді қарап отырсақ, мына құқықтық тұрғыдан дамыған мемлекеттер, мысалы Европаны қарасақ, ол жақтарда өлім жазасы қолданбайды. Енді оның енді қоғамда кейде келіспеушіліктер туып жатады. Мынау аса ауыр қылмыс жасаған азаматтардың кейде өлім жазасын талап етіп жатады. Иә, әлеуметтік желіде тым ауыр жаза талап етіп жатады қоғам белсенділері, азаматтар. Бұл жағдайда шынында да өлім жазасына кесілу керек еді деген сияқты, иә, осындай шешім шығарып жатады әлеумет негізінен. Енді бұл жерде, иә, бұның екінші жағында қарау керек. Мысалы, жаңағы өлім жазасын өзін бір екінші жағын қарайтын болсақ, иә, оны үкім шығарған күнде де ол өлім жазасы бір жыл бірден орындалмайды. Мысалы, бізде үкім заңды күшіне енген соң, ол заң бойынша бірден орындалуға жатады қылмыстық істер бойынша. Ол заңды күшіне 15 күндік өзінің мерзімі болады, шағым беретін. Егер бір шағым бермесе, сол 15 күннен күшіне енеді. Ал егер шағым берсе, апелляциялық сатыдан өткен соң, апелляциялық қаулы шыққан күннен бастап заңы күшіне енген болып есептеледі, орындалуы жатады. Ал енді өлім жазасына келетін болсақ, оның өзінің орындалуы ерекше орындалу тәртібі бар. Ол заңды күшіне енген соң үкім бір жылдың ішінде ол өлім жазасы орындалмайды. Бұл неге бұндай процедура қарастырылған десек, өйткені ол бір жылдың ішінде басқа да мән-жайлар анықталуы мүмкін ғой. Өйткені ол адамның кінәсі болып шығуы да мүмкін ғой. Әртүрлі жағдай болады. Өйткені себебі, мысалы, құқықтық тұрғыдан өте дамыған, мысалы, Американың өзін қарап отырсаңыз, жаңалықтардан қарап отырсаңыз, 70 жыл, 60 жыл түрмеде отырған адамдардың өзі кейде ақталып шығып жатады. Сосын мынау
кеңес кезінің өзінде де, мысалы, ана Чекатило дейтінді көрдіңіз, мысалы, ол жерде жазықсыздан жазықсыз бір адам өліп кетті. Өлім жазасына үкім шығарды, үкім орындалып қойды, ал кейін ол емес, жаңағы Чекатило деген бар, оны бәрі біледі, оны сол кездегі, бірнеше адамды өлтірген каннибал. Сол болып шықты, жаңағы адам қылмысты жасамаған болып шықты, мысалы. Ол енді әртүрлі жағдай болады ғой. Кейде мысалы қылмыстық істі ол өте қараған кезде ол өте ауыр адамға, ол істі қараған судьяға. Өйткен себебі әртүрлі жағдай болады. Я кейде болады, орысша айтқанда очевидно дейді ғой, енді көрініп тұрады қылмысы. Жаңа мысалы бізде болды ғой, өлім жазасына бір осы 5-6 жыл болды, бір қазақ жігіті сотталды ғой, бір көшеде адамдарды атып жаңағы. Енді ол жерде видеода бәрі көрініп тұр, енді ол жерде андай неоспоримое доказательство дейді, оны жарайды. А кейде болады, ондай нақты дәлелдер болмайды, косвенный дәлелдер, басқа да дәлелдермен сотталған жағдайлар болады. Мысалы, ол жерде мысалы кінәлі адамның оның алибиі болмайды, мысалы. Ал енді ол мысалы қалай болған күнде де ол кінәсіздігін, ол конституция бойынша кез келген адам өзінің кінәсіздігін дәлелдеуге міндетті емес. Ол міндетті емес. Бірақ дегенмен жылдар өтеді арада. И және ана қылмыстық процессуалдық кодексте нақты көрсетілген норма бар. Жаңадан ашылған мән-жайлар бойынша үкімді қайта қарау дейтін бар, мысалы. Ол әртүрлі жағдай болады, мысалы. Яғни бұның бәрі біршама уақытты алады. Бірден үкім шығарып, айтайын дегенім, бұл жерде мысалы ол адамның ертең ол кінәсіз екендігі дәлелденіп шығып жатуда ондай жағдайлар практикада болып жатады, мысалы. Ал ол кезде біз ана адамды ол жолы үкімді орындап қойған соң оның өмірін қайтарып бере алмайсың ғой. Ондай жағдай да бар. Ол бір тұрғыдан, бірінші тұрғыдан, екінші тұрғыдан қарап тұрсақ, құқықтық дамыған мемлекеттерде ол өлім жазасы оларға бір оқасы қалай теріс көрінеді да. Мысалы, мына Андерс Брейвиктің өзін қарасаңыз, ана Нидерланды, Голландияда мысалы, бірнеше адамды өлтіріп тастады, террорист болып танылды, бірақ оған 20 жыл мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы берілді. Бірақ түрмеде отырып, оның бір жазасын өтеу мекемесінде отырып, ол жаңағы өзінің жаңағы орысша айтқанда условия содержания дейді ғой, өзінің қалай жаңағы оған материалдық жағынан көмек жаңағы сол тұрғыдан ол шағым жазды. Даже ана микроволновкам жоқ, мен тамақ ысытып ішетін деп сондай шағым жазды. Өзінің құқығын талап етті. Талап етті. Соның талабы, бірақ ол мемлекеттің жоғарғы деңгейде ол естілді. Олар естіді оны. Және оның жағдайын жасады, мысалы. Енді ол біздің қоғамға теріс көрінеді, бірақ енді біз оны тек ол жағынан қарамауымыз керек қой. Мысалы Голландияны өзін қарасақ, Нидерландыны өзін. Олар қандай құқық тұрғыдан дамыған мемлекет. Сол жағынан да қарауымыз керек қой. Ол екі жағынан да қарау керек. Сондықтан да олар сондай өздеріне сондай талап қояды, және басқалардан да соны енді талап етпейді олар. Бірақ сондай құқықтық деңгейдегі дамыған мемлекеттердің қатарына енуді олар өздері сондай өтініш жасайды. Яғни конституцияға өзгеріс енгізе отырып, осы өлім жазасына тыйым салуды президент тапсырма берді, осы жөнінде ол бекіту туралы. Бұл шын мәнісінде әрбір адам өмір сүруге құқылы біздің конституция бойынша, соған негізделеді. Иә. Осындай принциппен негізделген бұл. Жақсы, біз әрі қарай жалғастырайық. Әлия Ерғазықызы, өзіңізге мынандай бір сауал жолдағым келіп отыр. Президенттің жолдауында айтылған мәселенің бірі тұрмыстық зорлық-зомбылықтың күшейгеніне алаңдаушылық білдіргендігі, иә? Бұл ретте әсіресе әлеуметтік желіде болсын, қайда болсын, қазір енді әрине цифрлық даму заманында тұрғаннан кейін барлығы көз алдымызда, көптеген жайттар жаңағы баланың құқығы бұзылып жатады, зорлық-зомбылыққа ұшырау әйел адамдардың жаңағындай әлсіз осал топтар дейміз ғой. Бұл жағдайда қандай шаралардың қабылданғаны дұрыс? Президент бұны назарға алуды ұсынған еді. Қалай ойлайсыз? Өкінішке орай, әрине қазіргі таңда тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қатысты әкімшілік істер көп деп айтуға болады. Ең басы ішкі істер органдары мен психологтардың көмегі арқылы азаматтармен алдын ала алу жүргізу шараларын жүргізу керек. Олармен қандай да бір әңгіме құрастырып, және де әлеуметтік жүйелерде осы тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қатысты мақалалар жариялап, бақ нелерінде жарияланымдар жасау қажет деп ойлаймын. Енді меніңше ақпаратты көбірек тарату керек. Ақпаратты көбірек тарату керек. Ол бір. Екіншіден, егер де мына осы облыс бойынша келетін болсақ, отбасылық сот жобасы арқылы негізі ішкі істер органдары мен
балалар мен қалған айыл азаматтарының орталығы мен бірге соттардың арасында меморандумға қол қойылған. Осы меморандум бойынша жылына бір лет зорлық-зомбылыққа қарсы шара жүргіземіз. Бұл шараларды көбінесе ұйымдарда, оқу органдарында, жас балалардың арасында дәрістер оқып, қоғамда, тұрмыс жағдайда, үйде қалайынан өздерін жүргізу керек. Егер де қандай да бір осындай бір қиындық жағдайларға ұшыраған жағдай болса, қайда бар көр, қалай жүгіну керек, соның алдын қалайынан алу керек екенін сол жөнінде жұмыстар жүргізілуде. Бұдан басқа тұрмыстық жағдайға қатысты ғой, сондықтан неке тіркеу барысында тіркеу органдары міндетті түрде әлеуметтік мамандарын бірге, солармен бірге жаңағы жұптардың арасында, жұбайындардың арасында тиісті түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Иә, бұл да жаңағы осы меморандумға қатысты, отбасылық сотқа қатысты жүзеге асырылуда. Ойлаймын, алдағы уақытта бұның бәрін заңды түрінде енгізіліп, міндеттеу керек. Негізі өз ойым бойынша бітірімгершілік татуластыру деген институт бар ғой, соны ашқан дұрыс деп ойлаймын. Жаңағы барлық қандай да болсын зорлық зомбылық тұрмыстық жағдайға қатысты, ол жаңағы екі жақ, екі жас тұрмыс құрғаннан да екеуі бір бірін түсінбегендіктен оның бәрі болады. Сондықтан оның бәрін алдын алу үшін жаңағы тіркеу органы болсын, ішкі істер органы болсын, жаңағы институтқа неке құру алдында бір бес ай бұрын басқа шетелдік нелермен тәжірибені алатын болсақ, оларда солайынан некеге отырудың алдында олар психологиялық тестіден өтеді. Одан кейін әлеуметтік жаңағы қоғамның пікірлерінен, одан кейін жаңағы тіркеу органдарының мамандарымен әңгіме арқылы жаңағы өтіп, олар дайын ба неке құруға, және де қандай да бір қиыншылық болса екеуінің арасында, түсінбеушілік болса, оны олар қалай шеше алады, сонымен соны қалайынан шешу керек екенін үйрететін сондай бір ұйым ашқан дұрыс деп ойлаймын. Ол жаңағы отбасын сақтап қалады, немесе енді сақталмайтындай болса әрі қарай екеуінің ара қатынастарын қалайынан ары қарата жалғастыру керек екенін оны да үйретеді. Оны өкінішке орай қазір енді психологтардың көмегі болмаса, онсыз былай айтқанда үлкен кісілер, бұрында ақсақалдар оның бәрін түсіндіріп айтатын, кейбір жастар ондайларға мән бермейді. Сондықтан жаңағы институтта алқа билер болса, медиаторлар болып солар өздерінің жұмыстарын алдағы уақытта атқарған кезде, онда тұрмыстық жаңағы зорлық-зомбылықтар да тияр еді, ол аз болар деп ойлаймын. Мүмкін мүлдем болмас еді. Өйткені жаңағы ол бұның бәрі неліктен болады? Екеуі ажырасып некені бұзса да, одан кейін ол енді ер азамат кейде ол келіспейді. Бір жағынан жаңағы баласына не бұрынғы әйеліне өкпелі болады. Сондайлардан әртүрлі жағдайлар болады. Соның бәрін алдын ала үшін негізі осындай бір жақсы үлкен бір институт ашылып, барлық жұмыстарды алдын алу жұмыстарын сонда жүргізген дұрыс болар еді. Бізде енді дағдарыс орталықтары бар, одан кейін ақсақалдар алқасы кейде араласып жатады мұндай істерге. Бірақ та дер кезінде көмек көрсету институттары шынымен де бізде жоқ деп айтуға болады, иә, мұндай жағдайда. Әлия Ырғызқызы, толықтыра кеткім келеді тағы да мынау жалпы зорлық-зомбылыққа қатысты. Бұл мәселеде жоғарғы соттың атқарылып жатқан қыруар жұмысы бар. Ол бәріңізге мәлім, былтырдан бері азаматтық әкімшілік соттар ашылған болатын республикамызда, бүкіл облыс өңірлерінде, еліміздің өңірлерінде. Сондай ақ биылғы жылы осындай бастама
қолға алынып отыр, отбасылық соттарды ашу жөнінде. Өйткені ішкі істер министрінің бір баяндамасында көбіне зорлық зомбылық, көбінесе отбасыдан тарайтыны, отбасыдан шығатыны анық екені көз жетіп отыр. Сондықтан да отбасылық сот, яғни бүкіл отбасыға қатысты даулар бір сотта шоғырланғанын көз жетіп отыр. Жалпы сот жүйесі болсын, Жақып Асановтың да соңғы кездесуінде мемлекет басшысымен бұл жөнінде де мәселе талқыланған болатын. Сондықтан да бұл соттарды ашу жоспарда бар. Онда мысалы қандай да бір сот, қандай да бір дау, мысалы отбасыға қатысты некені бұзудан басталады. Некені бұзылғаннан кейін алимент болсын, ортақ мүлікті бөлу, әкелікті даулау, әкелікті немесе тану, басқа да отбасыға қатысты даулар туындайды. Бұл ең бірінші кезекте бала, отбасыда өмір сүріп келе жатқан, әлі санасы қатаймаған балаға психологиялық ауыр түрткі болып келеді. Сондықтан да бұл дауларды бір сотта шоғырландыру, сонда сол дауларды, мысалы қандай да бір отбасыға қатысты дау түскен жағдайда, бір судьяның бас аяқ сол дауды соңына дейін қарау мүмкіндігі де қарастырылып отыр. Өйткені сол судья сол отбасының бүкіл былай айтқанда, былайша айтқанда тарихнамасын біледі. Тарихын білесіз, яғни жеңілдеу болады ол бір соттан екінші сотқа беріле берсе, сонда тиянақты жұмыс болады деп күтіледі. Мүліктік дау болсын, алимент өндіру бойынша болсын, қандай да бір нелер осы отбасылық жағдайға қатысты, оның бәрі бір жаңағы судьямен бір сотта оның бәрі шешілетін болады. Және азаматтарға да бұл жүйе жақсы, өте ыңғайлы әсер ететін тәрізді, егер қолға алынса. Жақсы, біз әрі қарай жалғастырайық. Президенттің айтқан сөзі бар, прокуратура және адам құқығы жөніндегі уәкіл туралы конституциялық заңдар қабылдау қажеттігін айтқан болатын. Осы жөніндегі бейнероликке назар аударайық, одан кейін әрі қарай жалғастырамыз. Мен прокуратура және адам құқығы жөніндегі уәкіл туралы конституциялық заңдар қабылдау қажет деп санаймын. Бұл құжаттар заң тәртібін күшейту және құқық қорғау қызметін ұдайы жетілдіру үшін қажет. Барлық деңгейдегі соттар шын мәнінде тәуелсіз, ашық және кәсіби болмаса, заң үстемдігін қамтамасыз ету мүмкін емес. Мемлекет осыған орай ауқымды жұмыс жүргізуде. Кадр іріктеудің жаңа жүйесі енгізіліп, сот үдерісі мен рәсімдерінің ашықтығы біртіндеп арта түсуде. Бұл ретте жоғары сот кеңесі маңызды рөл атқарады. Осы құрылым президенттің жоғары соттарды жасақтау жөніндегі конституциялық өкілеттігін қамтамасыз етеді. Сондай-ақ судьялардың тәуелсіздігіне және оларға ешкімнің қол сұқпауына кепілдік береді. Кеңестің қызметі қоғам үшін толық ашық болуы өте маңызды. Бұған жоғары сот кеңесінің конкурстық рәсімдерінен онлайн трансляция жасау арқылы қол жеткізуге болады. Сонымен қатар мұндай конкурстардың қорытындыларын нақты дәлелмен түсіндіріп, жариялап отырған жөн. Жақсы, жаңа ғана президентіміз бүгінгі соттардың кәсібилігі, ашықтығы, тәуелсіздігі туралы айтты. Дәл қазіргі сәттегі өздеріңіз қызмет етіп отырған ортадағы осындай қасиеттер қаншалықты бар, осыған сараптама жасап көрсек, өз ойларыңызды айтып өтсеңіздер. Енді сұрағыңыз орынды. Конституцияға қайтып оралсақ, конституцияның 77-ші бабында осы соттың нақты тәуелсіздігі жөнінде көрсетілген сот төрелігін жүзеге асыру кезінде конституция мен заңға ғана бағынады. Және сот төрелігін жүзеге асыру барысында оған ешкімнің араласуға құқы жоқ. Араласқан жағдайда ол заңмен белгіленген тәртіпте қудаланады. Яғни жауапкершілік көрсетілген. Енді жалпы енді тәжірибенің өзінде алатын болсақ, соттар сот төрелігін жүзеге асыру барысында дербес заңға бағынып нақты шешімдер қабылдайды. Мен өз басым оны толық сенімен айта аламын, өйткені өзіміз осы салада жұмыс істеп жүрген соң, сондай сол осы айтылғандай дәрежеде қызметтер атқарып жатырмыз. Және бұл сот төрелігін жүзеге асыруға жоғарғы соттың өзінен көптеген жаңағы мүмкіндіктер берілген. Жалпы мысалы
судьяларын өзін жауапкершілікке тартудың, жаңағы судьялардың қызметін сапасын тексеру кезін өзіне қарап тұрсаңыз, олардың әр қайсының өзіне бөлек комиссия құрылған, мысалы, судьялардың қызметінің сәйкестігін тексеру жөнінде өзіне арнайы комиссия бар, мысалы. Қылмыста судьялардың теріс қылық әрекеттер жасаған жағдайда олардың бұл әрекеттерін тексеріп, белгілі бір нәтиже қорытынды шығаратын судебный жюри дейді, орысша айтқанда сот жюри бар, өзінше бөлек, ол тоже өзінше бөлек жұмыс істейді, өзінің қорытынды шығарады. Және судьяларды қызметке тағайындау кезінде мына жоғары сот кеңесінің мысалы арнайы құрылған орган, ол жоғары сотқа мүлдем бағынбайды. Өзі дербес, осы судьяларды кандидаттарын өздері қарап, өздері конкурс өткізіп, соны президентке ұсынады. Президенттің содан кейін барып, президенттің жарлығымен судьялар тағайындалады. Бұл жерде айтайын деп тұрғаным, жоғары соттың жаңағы не болмаса жоғарғы тұрған инстанциядағы соттардың бізге ондай тікелей ықпалын барынша алып тастадық. Және соттар дербес жұмыс істеу үшін жаңағы заңға бағынып отырып, тәуелсіздігін қамтамасыз ету үшін. Осындай іс-шаралар жүзеге асырылып жатыр. Және тәуелсіз дербес заңға бағынып, заңда белгіленген тәртіпте жұмыс істеуге барлық мүмкіндіктер бар қазіргі кезде. Яғни сот ашық болмаса, тәуелсіз болмаса, заң үстемдігін қамтамасыз ету мүмкін емес. Я мен бұл жерде қазір сот тәуелсіздігіне жаңа айтып өттім, сот ашықтығына келетін болса қазір керісінше бізде мына бұқаралық ақпарат құралдарымен тығыз жұмыс істеуге шақырып жатыр бізді. Мысалы, заң бойынша ашық сот отырыстары бойынша бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері келіп қатысуға толық құқықтары бар. Сот процесіне қатысып? Иә, кез келген ашық сот отырысына келіп қатысуға олардың құқықтары бар, келіп қатыса береді. Және басқа да кез келген азаматтың сот отырысына келіп қатысып отыруға барлық құқықтары бар. Сот мамандардың кәсібилігі туралы айтып жатырмыз. Қазіргі таңда әрине жүктеме көбейетін сияқты сіздерге. Және жүктемеден бұрын жауапкершілік те күшейтіліп жатыр, иә? Сіздердің жұмыстарыңызға, өйткені ашық қоғамда азаматтар тарапынан да ұсыныстар, шағымдар, арыздар көбірек болады, бұрынғыдай емес, жоғары жақтағы азаматтарға ғана емес, жалпы қоғамға, азаматтарға арналған сот қызмет етеді әрі қарай деп жатырмыз, иә? Осы ретте кадр жетіспеушілігі сіздерде байқала ма? Жеткілікті ма деген сұрақ туындайды. Негізгі қазіргі таңда соттарда бос орындар бар. Енді ол әртүрлі себептермен орындар босалады. Кейбір әріптестеріміз жоғары сатыға конкурспен қатысқандықтан ауысып жатады, немесе зейнет жасқа келгендіктен жұмыс орнынан босатылып, отставкаға кетеді, сондықтан жаңағы бос орындар бар, көп деп те айтуға болады. Енді егерде осы жаңағы судьялық лауазымға келуіне осы неліктен кейде айтады, осы жаңағы сайыстар көп болып жатыр, немесе қатысушылар аз деп айтсақ, оның орны бар. Себебі бұрынғы кездерде мына өзгеріске дейін егерде судьялық лауазымға жай ғана тест пен ауызша емтихан тапсырып сол екі сатыдан ғана өтетін болса, қазіргі таңда өзгерістерге сай судьялық лауазымға ең басы тест өтеді, одан кейін емтиханын тапсырады, одан кейін полиграфиялық жаңағы тексеруден өтеріледі, одан қалып жатса эссе жазады, жаңағы арнайы психотест жаңағы, содан кейін жаңағы эссені өзі белгілі бір тақырыптар нелер болады, еркін тақырыптарды алып сол жаңағы, егер де соның бәрін өтіп, өкінішке орай қазір ол кішкене енді қиындыққа түскендіктен, егер бұрында 20 үміткер болып, оның ішінде 15-і емтиханды тиісті тапсырып, судьялық лауазымға ие болса, қазіргі таңда 20-ның бір 5-еуі, 4-еуі ғана өтуі мүмкін. Талап қатаңдатылды. Талап қатаңдатылды. Да, талап қатаңдатылды, иә. Сондықтан кішкене енді бұл бос орындарды толықтырылуы жаңағы үміткерлердің аз болуы да деп айтуға болады. Осы себеппен түсіндіре аламыз, иә? Әріптестеріме тағы толықтырып кеткім келеді. Мынау қазіргі таңда мына жоғары сот кеңесімен енді мамандарды, білікті мамандарды даярлау сот төрелігі академиясы да бар. Сол сот төрелігі академиясын бітірген үміткерлерде
судья болып жатады. Бірақ бұл іріктеу моделі өте ауыр, өте ауқымды сүзгіден өтіп, олар тағайындалып жатады. Бұл модель көбінесе шетелдік модельдерден енгізілген, жоғарғы сот кеңесінің сұхбат барысында басқа да мына әріптестерім айтып өткендей психотет болсын, басқа да тәсілдерді қолдану барысында бұл кезекте де мысалы қазіргі ауыртпалық өзіңіз айтып өткендей атап өткендей сот жүйесіне артылып жатқан ауыртпалық өте ауқымды. Сондықтан да кейбір мамандарымыз, кейбір әріптестеріміз бұл ауыртпалықпен шыдамай кетіп қалатын жағдайлар да болады. Кейбірлерінің де мысалы теріс пиғылдарымен де анықталып әшкереленіп жататын кездер де болады, мысалы жасыратыны жоқ. Сондықтан да бұл кезекте президенттің соңғы үндеулерінде болсын, жолдауларында мынау экономикалық қаржылық біліктілігі бар жаңа мамандарды тарту бойынша да үндеу айтылған болатын. Бұл қазақта сөз бар, 50 жылда ел жаңа демекші. Қазіргі мысалы қаржылық институттар оған қатысты мамандардың қаншалықты білікті болуы, әсіресе мына сот жүйесінде оған қатысты, сондықтан да білікті мамандардың келуі маңызды. Яғни бұл жерде де әділ бәсекелестік бар деп айтуға болады, иә? Жұмысқа, қызметке тұрудың өзінде бірталай сатыдан өту керек қызметкерлер. Жаңағындай эссе жазу дедіңіздер, психологиялық ол азаматтың жағдайы тексеріледі, әңгімелесуден өтеді, тағы да бірнеше талаптар күшейтіліп жатқанға ұқсайды ендеше, иә. Жақсы, ары қарай жалғастырайық. Президенттің тағы бір сынға алған мәселесі, бірдей жағдайда судьялар бір жағдайға екі түрлі шешім шығарып жатады деп айтқан болатын. Бұл енді әрине қоғам арасында наразылық тудыратыны сөзсіз. Осы жағдаймен қалай күресеміз? Бұл жағдайды қалай реттеуге болады? Қазіргі таңда мысалы сот жүйесінде цифрландыру мәселесіне көп көңіл аударылып жатыр. Бұл көбінесе халықтың жеңілдетілуіне, мысалы қол жетімділігін арттыруына бағытталған. Бұл кезекте өзіңіз дұрыс айтып жатсыз, бұл президенттің де біршама айтылып жатқан баяндамаларында да сөз көтеріліп келеді. Қандай да болсын, сот актісі болсын, шешімдері, судьяның үкімдері ашық жариялы түрде соған қол жетімді. Ол қандай да болсын, мысалы, сондықтан да судьялар өз біліктілігін арттыру үшін қатан, жаңағы айтып өткеніміздей, жоғары сот кеңесінің үлкен сүзгісінен өтеді. Бұл кезекте де әріптесім айтып өткендей, әр заң бұзушылық болсын, теріс пиғыл болсын, әр өзінің бөліктенген өзінің комиссиясы бар. Сол комиссия жұмысын атқарып келеді, олар әшкереленеді. Жақсы, біздің хабарымыз өз мәресіне жақын қалды. Дегенмен президенттің конституцияның 30-дан астам бабына өзгеріс енгізу қажеттігі туралы айтқан сөзін экранға берсе дейміз режиссерге. Одан кейін хабарымызды аяқтаймыз. Құрметті отандастар, менің бастамаларым өте ауқымды. Бұл бастамалар еліміздің саяси жүйесі мен әкімшілік аумақтық құрылымын едәуір өзгертеді. Оны жүзеге асыру үшін конституцияның 30-дан астам бабына өзгеріс енгізу қажет. Сондай-ақ жылдың соңына дейін тағы 20-дан астам заң қабылдау керек. Заң жобасын әзірлеп, оны қабылдау едәуір уақыт алатын күрделі жұмыс. Сондықтан оған аса жауапкершілікпен қараған жөн деген болатын еліміздің президенті Қасым Жомарт Тоқаев. Қысқа ғана нұсқа айтып өтсек, осы жаңа 20-дан астам қабылданатын заң конституцияға енгізілетін өзгерістер туралы айтты. Бұл неге басымдық беріледі бұл орайда? Осы 20-дан астам заңның ішінде нені қарастырады деп ойлайсыздар? Пікірлеріңізді білдіре кетсеңіздер. Енді қазір көптеген бастамалар туындап отыр ғой осы президенттің жолдауынан кейін. Енді ол жерде жаңа президенттің өзі де атап өтті, мысалы прокуратура туралы арнайы конституциялық заң шығарамыз деді. Адам құқықтары жөніндегі уәкіл бойынша ол туралы арнайы конституциялық заң шығарамыз, заң қабылданатын болады деді. Және мына конституциялық сот құрылатын болса, ол да бір арнайы заңмен реттелу керек. Сосын алқабилер жөнінде өзгерістер енгізілмекші. Мысалы 2023 жылдың 1 қаңтарынан бастап алқабилердің қаралатын істердің санаты өте көбейеді.
кирсте сәйкесінше алқабилер туралы заң бар, олардың жұмыстары реттелетін. Оған да өзінің бір өзгерістер енгізуді талап етеді. Онымен қоса президент тек қана бұл адамдардың құқықтары және осы заң сот саласы емес, басқа да экономика, басқа да салаларды қамтып өтті. Сәйкесінше осылардың бәрін жүзеге асыру үшін арнайы заңдар қабылданады деген ойдамыз. Яғни осындай өзгерістер күтіледі деп айта аламыз. Жақсы, біз бүгінгі студия меймандарына алғыс білдіреміз. Қымбатты көрермендер, келесі эфирде амандықпен кездескенше, Ертіс телеарнасымен бірге болыңыздар. Сау-сәлеметті болыңыздар.